Түркия кедендік одағы аясында еркін сауда аймағын құрса, Қазақстан экономикасы өрлей түседі. Бұл түркиялық сарапшылардың пікірі. Бауырлас елдің экономистері алдымен қос тараптың сауда саттығы ұлғаяды дейді. Қазір қазақ пен түріктің жылдық алыс-берісі 2,7 миллиард доллар. Еркін сауда аймағы өндіріске де оң әсерін тигізеді. Түркия алпауыт экономикасы бар, әлемдегі алдыңғы қатарлы 15 елдің бірі. Машина өндірісі, жеңіл өнеркәсіп, технология өндіру және құрылыс секторында толағай табысқа жеткен мемлекет. Сондықтан бауырлас елдің еркін сауда аймағын құру туралы ұсынысы көпшілікке тиімді болуы тиіс. Алдымен үш елмен де сауда саттық көлемі ұлғаяды. 2013 рақамдарына бақтығымызда 2013 жылы көрсеткіштерге қарайтын болса, Қазақстанмен импорт және экспортымыз небәрі 2,7 миллиард долларды құраған. Енді мына біз ұсынып отырған еркін сауда аймағы бұл көрсеткішті кезең-кезеңмен арттырады. Бірақ бұл жерде тек сауда айналымымен шектеліп қалмаймыз. Өндірістің де еселене түсетінін айтып кеткен жөн. Біздің елде өнім өндіру саласы әзірге жеткілікті дамымаған. Түркияның бұл бағытта тәжірибесі мол. Түркия кедендік одақпен еркін сауда аймағын құратын болса, бұл саланың өрлей түсетіні сөзсіз дейді мамандар. Қазақстандағы түрік мүтешебістеріне бақтығымызда ауырлықты олырақ нәрделер? Қазір қарап отырсақ, Түркия көбінесе Қазақстанның құрылыс саласында қарқынды жұмыс істеп жатыр. Еркін сауда аймағынан кейін өндіріске бет бұрлап. Қазақстан табиғи байлықтарға тұнып тұр. Сондықтан бұл байлықтарды өндіріске бағыттауымыз қажет. Түркияның тәжірибесімен қазақ елінің өнімдері молая түсетініне сенімдімін. Жантөре қазақ пен түрік экономикасын зерттеп жүрген жас ғалым. Еркін сауда аймағының біздің ел үшін пайдасы ұшан теңіз дейді. Түркияның еркін сауда аймағын құру туралы ұсынысы одаққа мүше елдерге өте тиімді. Біз бұны жеке алатын болсақ, мысалы Түркия мен Қазақстан арасында алатын болсақ, бұл жерде біріншіден сауда саттық артады, екіншіден инвесторлар көптеп тартамыз елімізге. Біздің президентіміздің үкіметке айтқан тапсырмасы бар, яғни шетелдегі инвесторларды елімізге тарту. Бұл арқылы біздің елімізде көптеп фабрикалар ашылады, заводтар ашылады. Содан біздің еліміздің индустриалдық мүмкіншілігі де артады. Бұл елімізде жаңа жұмыс орындары ашылады деген сөз. Еркін сауда аймағының тағы бір пайдасы ол Қазақстанның Түркия нарығына шикізат шығара алатындығында. Түркиялық бидайға мұқтаж ел, ал Қазақстан әлемдегі ірі астық экспорттайтын мемлекеттердің қатарында. Түркияны кедендік одаққа алу туралы ұсынысты осыдан бір жылдай уақыт бұрын президент Нұрсұлтан Назарбаев жасаған болатын. Енді міне түрік ағайындарының өзі кедендік одақ аясында еркін сауда аймағын құрғымыз келеді дейді. Мәселенің анық-қанығы енді қыркүйек айында белгілі болады. Сол уақытта кедендік одаққа мүше елдерден арнайы комиссия құрылып, бұл мәселені жан-жақты қарастырады. Әзірге біздің елдің де, Ресейдің де, Белоруссияның да экономикалық сарапшыларының басым бөлігі Түркияның ұсынысы пайдасын молынан әкеледі дейді. Бақытжан Омар, Нұралы Еген, Анкарадан.